Қадірменді көрерменіміз, тікелей эфирдеміз. Бүгін қонақтарымыз студия төрінен шайға сені ше таныс болыңыздар. Бізде қонақта жаңа айтып өткенімізде ақылды сөмкер саған ақылды бала Айтуар Советбек және оның анасы әрі мұғалімі Нұргүл Егелекова. Қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай, қалай жеттіңіздер? Жақсы. Көңілге қалай Айтуар? Жақсы. Енді естіп жатырмыз, я, неше күннен бері осы тек Шымкентте емес, тек Түркістан облысында емес, Қазақстан бойынша ақылды сөмке жасағып шығарған бала деп. Жалпы бұл идея қайдан келді, қайдан пайда болды, қанша уақыт кетті жасауға, бізге толығымен түсіндіріп берсеңіздер. Мен осыдан бір жыл бұрын жол апатына түскен едім. Сол жол апатына түскеннен кейін маған дәрігерлер ауыр көтеруге шектеу қойды. Содан кейін мен ойлана келе осы ақылды сөмкені ойлап жасап шығардым. Қанша уақыт кетті? Бірінші неден жасадың? Яғни білімге деген құштарлығы ғой. Иә, сабаққа баруға деген, иә? Иә, достарымды көруге деген. Үздік оқушы өзі. Енді неден басталды, қалай құрастырдың оның идеясын, бәрін айтып берші бізге. Бұдан бұрын коробкамен, пластик, басқа материалдармен де жасап көрдім. Бірақ оның бәріне ыңғайсыз болды. Орнатуға сондықтан арнайы МДФ деген материал болды. Сол МДФ деген материалдың арқасында бәрі ыңғайлы болып жасалды. Енді МДФ-ті нешінші сынып оқисың? Алтыншы сынып қойды. Иә, алтыншы сыныптың балалары, әдетте мектеп оқушылары біле бермейді ондай материалдарды. Мен қазірдің өзінде білмей отырмын материал екенін. Енді бізге саған кім көмектесті идеяңды ары қарай жүзеге асыруға, осындай дәрежеге жеткізуге? Осындай дәрежеге жеткізуге менің өзімнің анам көмектесті. Яғни сізге келіп айтты ғой, маған ауыр көтер, осындай сөмке істейм деген сияқты. Жалпы мен сабаққа барам дедім. Біз үйде оқытатын жаңағы оқу бөлімінің меңгерушісіне кіріп, бізге сабаққа келгенде оқуды үйде оқытуға мерзім алған болатынмын. Оны бұл Айтуар естіді де, мен аяқ қолым сау, ақыл есім бүтін. Мен сыныптастарыммен оқимын сабақты, мен үйде сабақ оқымаймын деді. Енді сен қалай барасың? Мен енді күнделікті сенің кітап дәптеріңді апарып, алып келуге, мен күнде сенің жаныңда емеспін ғой. Әпкелерде сабақта, папасы болса да қосымша шаруашылықпен жұмыста деп едім. Бір күн үндемеді. Екі күн үндемеді. Бір күні теріс қарап, коробкадан бір, мен мән бермедім. Коробкадан төрт бұрыш құрастырды. Одан ары бері жүрді, одан мынау не деді? Не деді мен сөйтпем, сізге қазір біткенде көрсетемін деді. Жарайды дедім, енді өзімнің күнделікті үй шаруасымен кетіп қалдым. Сонымен ертесіне маған алманың жәшік бар қой, пластик жәшіктер, маған сондай жәшік әкеп беріңізші деді. Ай, ол не үшін керек дедім, сізге ең соңында айтамын деді. Жарайды дедім, пластик әкеп бердім, сөйтіп. Оның бар ойы сөйтсем, мынау кітап дәптер салатын құрылғының ретін келтірмей жүр екен ғой енді. Бірақ айтты, мен соңында енді өзі ол құрылғыны ойлап тапты, мен бұны сөмке жасаймын деді. Енді сөмкеге жүрді кеп тұрған жоқ қой мынау деді менді. Салатын жері керек оған деп ем, салатын жері іштен кемес, мама, оны жүретін қылу керек деді. Сөйтсем кейін, аа дедім, ой енді оны қалай жүргіземіз, біз саламай жатқанда деп ем, оны менің өзімнің ойыншығым бар ғой деді, ескі ойыншығы, әдеттегі бала кезіндегі ойнаған, енді бұл барынша сақтап қойады. Сол ойыншығым үсті сынған ғой, жарамсыз болып тұр, мен неге соны жаратпаймын деді. Біз соның астына қояйықшы деді, мен қимыл қозғалысқа келтірсем болды емес па деді. Ол сұрақты сен кітап-кітаптерін көретіндей болса мақұл ғой деп ем, енді мен бір сабақта 6-7 сабақ болса, мен 7 кітап апармаймын ғой деді. Бізде мектеп онлайн платформасында барлығы электронный қазір деді. Мен күнделігімді, сол сабаққа қажетті дәптерлерімді и жаңағы ұялы телефонымды көтеретін болса болды деді. Содан ойладық, жарайды, онда болса кел, екеуінде алдық алдымызға, коробкасын де алдық.
жашыгынды алдык, ары ойлап, бер ойладык та, энди ошол мектептин кабыргасында мен жумуш жасап аткандан кийин МДФ деген менен чыкты. Ондай болса, ул энди сырт көрүнүшү де адам болу керек кой дедим. Сырт орун сыртына көрүнүш берейик. Дизайн берейик. Энди өзүм технология пен мугалиммин, неше жыл айры дизайнермин. Энди менин салама бул жакын болуп тургандан кийин де бул менен сураган чыгар акыл. Одан кийин энди ул баладан туп турган ойду мен ары карай алып жетилдире кеттим. Содан онда биз экебиз келдик калага. Сөйтүп да экебиз келип прям заказ бердик ана жерде туруп. Дизайн ойластырдык. Мен кызыл түстү неагып эм, жок көк түс керек маган деди. Содан кийин сиздер бере алсаң, мына кисинин сыртында бунун өз логотипин болу керек деди. Ана. Логотиптин сыртында айтуу кезет деген тур мына. Сонда энди менин қателігім Кезет болгасын ағылшынша жазуумуз керек экен ғой мен. Мен айту деген бойда кезет деп жіберіппіз. Енді қасымда тұр ғой, енді бұда көп жүрдік, шаршаған ба? Енді онша мән бермеппін, мен де мән бермеппін. Бірақ біз төрткіл жалпы орта мектеп деп мұның төбесіне де сол мектептің логотипін қосып заказ бердік. Одан алып шықтық. Алып шыққасын бізге кәдімгі төрт бұрыш қорап тәрізді жасап берді. А бұл форма емес? Бұл форма емес ол. Бұл форма емес. Сонымен мен үндемедім. Олар басқа өлкеде жасай алмаймыз деді. Тек осы төрт бұрыш күйінше бізге жасап берді. Көңілсіз алып қайттық. Оны әкеп тағы үйге қойып қойдық. Бізге уже жаңағы азанда мектепшілік өнертапқыштар сайысы өтті. Мектепшілік өзіміздің оқушылар арасында. Мен жетекші ретінде мен сол семинарға уже бір күн кейін болатын. Сол семинарға біз көрсетуіміз керек болды алдында. Бірақ пен аттық, аттық енді. Сонымен өзі де сол кезде өзіне қажет болды. Сонымен біз азанға дейін ұйықтамадық. Одан кейін бұны біз шаштық. Шаштықта арнайы мынау желім таптық кілейлейтін. Сол кілеймен сумканың дизайн қайтадан қиып, мен бұл өзі мына жерінен сызамыз, мына өзінің кітабын алып келді. Ол мына өлшемде болу керек деді. Қазір кітаптар көлемділеу ғой. Сол өлшемде болу керек деді. Ол мынау астындағы машинаның ол енділеу ғой жіберіпті. Машинаның сыртына шығарып жіберді. Дөңгелектің. Ол машинаның үстінде жаңағы тепе-теңдік сақтап тұру керек деді. Былай алғанда, былай алғанда, енді бәрін енді былай айтып тұр ғой, мен соны ары қарай түйіліп, сол тепе-теңдік сақтап біз мынау бұл барлығы үйде жатқан жарамсыз дүниеден жаратқан дүние. Мынау өзі үйде ремонт болғанда мынаны темір арнайы жаңағы патологтардың біріне связка жасайтын соны алып келді. Енді қалай істейміз мынаны деп оны өзінің Ғалымжан деген көкесі бар. Сол көкесі жаңағы үй шаруашылығынан хабары бар еді. Сол кісіден сұрады. Ол кісі оны егер шырыппен қатыратын болса осы материал жақсы деп ол соған ой тастады. Мен бұл кісіден алдым. Сосын? Айтасың ба? Айта ғой. Маған да айтты ғой, бүйтіп сыртына оқып қойған деп. Сол кезде заказ беріп қойған ғой маған. Барып көрейік дедік қой. Қара ақ базар. Полный жауып тастаған ғой. Дөңгелек көрінбейді. Дөңгелек вообще ештеңе көрінбейді. Жерге қарай түсіп кеткен. Көңіл күйің түсіп кетті. Иә, түсінбей қалдым ғой. Естердің жарына ана дедің ба? Иә. Енді ең басындағы жаңағы кардоннан, қораптан жасаған сәттен бастап, дәл осы идеалды формаға дейін қанша уақыт кетті? Біраз уақыт. 5 күндей кетті ғой. 5 күндей кетті. Біраз уақыт. Біз общий, общий біраз уақыт кетті, бірақ жасап шығып осындай дәрежеге келуімізге 5 күн кетті. Семинарға да қатысты. Қатыстық. Сөмкен мектепке барады, иә? Қазір пайдаланып жүрсің ғой? Иә. Енді бізде қолданыстағы түрін көрсек, иә, қалай жүргізесің? Қазір жүріп тұр ма, иә? Бізге көрсетсең, пульт арқылы жүреді екен. Иә. Өзінің құлақтағышы мен батареясы бар. Сонымен жүреді. Астына жүріп қойдың ғой? Иә, астына жүріп. Қанша уақытқа жетеді қуаты? Мектепке барып келгенше шыдайды ғой? Мектепке барып келгенше шыдайды. Алдың алсай. Сөрдің үстіне шығарып алып. Логотипмен барлығы өте керемет жасалған екен шынында дизайны. Иә.
тек өзінің жеке өзіне арналған. Өз идеясы. Клиптен басқарғанда өзі бітіп бит бажағары кетіп қалдым ғой. Неге? Керемет. Бұрыннан неге шығармағансыңдар? Қанша 6-7 кітап мектепке арқалап апарғаннан шында өте жеңіл. Иә. Жол жүргенде. Барғанша ойнап барасың, ә? Ойнап барасың. Тек қалай барғанды білмей қаласың. Иә. Сабақтан шаршап қайтқан кезде, иә, шында емтихандар болған кезде, арқаңда ауыр сөмке тұрғанда шында көңіл күйің болмайды ғой. Өте керемет идея. Енді осы идеяға қызығып сұрап жатқан достарым бар ма? Иә. Маған да істеп берсеңдей. Мектептен қайтып баратқанда сұрайды ғой. Берш-берш. Мен айтайыншы дейді. Мен айтып көрейінші деп сұрайды ғой. Маған да жасап берш деп сұрап жатқандар бар ма? Мен де осындай сөмкем болған қалаймын деп саған қызығушылық білдіреді. Мұншықтарын сұрасын. Жоқ дейді ғой. Ал тапсырыс алып көруді, тапсырысқа жасап көруді ойланбадың ба? Ойланған сатылымға шығарып, иә? Сатылымға шығарып. Мүмкін төрткүл мектебінің барлық оқушылары осындай сөмке ұстайтын шығар. Мүмкін. Иә, ол идеясы бар. Енді оны айтты. Дәл оған енді ауқымды дәрежеде оны ұлғайтуға әрине қаражатқа кеп тіреледі. Егер Алла қаласа, оны одан да жаңағы баспалдақтан шығатындай қарастырып жатыр енді болашақта. Сол шығатындай дәрежеде тағы қосымша кәсіпкерлерден жаңағы көмек болып жатса, дамытуға, отбасылық бизнеске айналдыруға бола ма? Болады деп, өзі келісім берсе болады. Иә, егесі болады. Енді мұндай идея, иә, кез келген адамның ойына да келе бермейді, оңай дүние емес. Ал енді біз айтуларды тек бұл талантпен ғана шектеліп қалады деп ойламаймыз, иә? Бойында біраз өнері бар сияқты. Бізге айтып берсең, қолыңнан тағы не келеді? Қолымнан әншілік өнері. Енді қазақтың қан сіңген баламын ғой. Жылқыға да құмармын. Спортпен де айналысамын. Үйде отырасың ба жалпы? Үйде көп отырмаймын бір. Енді ән деп айтып қалдың, иә? Ән айта алатын адам келгенде біз енді оны әнсіз жібермейміз. Иә, бізге бір қонақ кәде ретінде бір ән орындап берсең, иә? Қандай ән орындап бересің? Қайсыңыз? Өзіңе қайсысы ұнайды, жүрегіңе жақын, сол әнді орындап бер. Ең жақсы көретін әніңді орындап берсең де болады. Ұстаз туралы ән айтамын дейді. Арнайы. Құламысың, иә? Жалпы ұстаздарға ән айтсам болады ғой. Әрине. Өз еркің, кімге арнап айтсаң да? Қызыңа арнасаң да болады. Мен өз бұрында бірінші кластан бастап тәрбиелеген ұстазым бар ғой. Алғашқы ұстаз. Әжімұрат Зәуре деген. Әжімұрат Зәуре деген. Апайым бар. Сол апайдың арқасындағы көпсі. Тамаша. Талабын аша білген, талабын аша білген ұстаз ғой. Керемет. Кеп дегендеше. Ғалымда кеншіде басиетің, ұстазым бар сенің қасиетің, білім берген, ой берген, ақыл берген, көз алдымнан кетпейді ау асыл бейнең. Ұстазым, ақылшы дос, ой арманым, арналсын саған осы аяулы әнім. Ұстазым, ақылшы дос, ой арманым, арналсын саған осы аяулы әнім. Күтеді біздерді үміт,
талдан Остазым мен сені омыт алман Үйретем деп өмірдің парасатын Ағарды ғой біз үшін қара шашын Остазым, ақылшы дос, ойарманым Арналсын саған осы аяулы әнім Остазым, ақылшы дос, ойарманым Арналсын саған осы аяулы әнім Тамаша, керемет. Әншілік жағы енді сізден дарыған көрініп тұрған сияқты. Жалпы, осы тұста сұрағым келіп отыр, Айтуар үйде жалғыз бала ма? Жалғыз бала. Я, енді ер азаматтардың ішінде жалғыз болғанмен барлық талант, барлық талап бір 10 балаға татитындай екен, иә? Аллаға шүкір, иә. Тамаша. Жаңа айтып қалдың, иә, сөзінде спортқа да қатысамын деп. Қандай спорт түрі қызықтырады? Волейбол, футбол. Үлгересің ба, оның барлығына қатысып, уақыт тауып? Иә. Уақыт көп қой. Күніне неше сағат демаласың, сен айтшы? Ары кетсе, 1-2 сағат. Ұйықтап үлгересің ба? Ұйықтап үлгеремін. Шаршамайсың ба? Жаңа иә, анаң бір сөзінде айтып қалды, әкесімен бірге түрлі дүниелер жасап шығарады деп. Ол не нәрселер? Қандай идея, қайдан келген? Олар мүмкін сатылымға шығатын шығар, мүмкін үйдің қолданысына қажет заттар ма? Иә, үйдің қолданысына. Мәселен, мысалы, су құбыры. Су құбыры жүргізіп жатқанда менің әкем содан қалған су құбырғалардың ана кішкентай пластик трубалар. Иә, пластик трубалар болады ғой, 90 градус, 45 градус. Солардың бәрі клейлеп, адам тәріздес қылдырып, басына лампочка қойып, доқ өткізіп, жасадық. Бүйтіп, үш досты бейнеледік. Енді бұл өнер балаға иә расында тек жаңағы өзінен өзі шықпаған дарыны көрініп тұр иә әкесінің қолынан жаңағы түрлі дүниелер келсе иә анасы бір жағынан көмектесіп қолдап отырса жалпы баланың талабын ары қарай дамыту үшін қандай дүниелер атқарып жатсыздар ол қаншалықты маңызды деп ойлайсыз жалпы өзіңіз енді баланың ары қарай дамуына оның жүйелі тәрбие алуына біз енді барынша 100% атсалысудамыз жан жақты. Бойында барлық бағыттан бар. Қай нәрсені икемдесең, сол жүйеге қарай беттейді. Соны алуға тырысады. Олай жаңағы жүйеңе жүрген перзентке де адам іштей риза болады деген ғой. Оған да шүкір. Жетекке жүрмейтінде не бір ер азаматтар бар, балдар бар, оның қасында жау өздеріңіз айтқандай біреу болса да бірегей қай нәрсені айтсаң, сол ойыңды жетік, сол дәрежеге жеткізіп, мақсатына жетіп аяқтатуға тырысады. Әдетте жалғыз ұлдар, кенже балалар негізі ерке болып жатады ғой. Біздің Айтуар қандай? Біздің Айтуардың ер нағашысына тартады дейді ғой негізінде енді өзінің атасы қандай еді атам енді білімді болған ғой нағашы атам білімді ол да спортсмен болған атаңды үлгі ұстасың ба иә жалпы менің әкем өте білімді дәл осы өнер тапқыш сол кісінің бойында бар негізінде кішкентай жарамсыз дүниеден бірдеңкені құрастырып әйтеуір бір жарамды дүние қып оны бізге мақтана көрсетіп дайым сөйтіп отыратын сол нәрсе осы Айтуардың бойынан табылды жоқтан бар жасап отыру тамаша ол үшін жаңа әкенің берген мектебін мың мектеп бере алмайды дейді ғой аллаға сансыз шүкір өміріме азық қылатындай тәрбие тәлім берді енді сол тәрбиені мен өз перзентіме беруге мен 100% дайынмын керемет
Енді бізге берілген уақытта өз мәресінен жетіп қапты, осы да көрермендерге айтар ыстық лас тілектеріңіз болса, мархабат, сөз кезегі өздеріңізде. Енді мынау сіздердің телеарналарыңызға алғысымыз шексіз. Менің ұлымның кішкентайда болса, еліңбегін елеп, ескеріп, әрине кішкентай жаңалық деген жақсы ғой, жалпы. Алдындағы өзіне қатарлас балдарға кішкене қазіргі заманауи тілмен айтқанда мотивация болады. Қолдарынан келіп тұрған баланы сүйлеген жақсы ғой жаңағы. Болатын баланың бетінен қақпа, белінен бу дейді. Сол мақсатты алдымызға мақсат етіп тұта отырып, барлық анада өз перзенті үшін барлық жанын аямауға тырысады деп ойлаймын. Сол сияқты аналар мәңгі жасасын, аналардың аманаттап берген перзенттері мәңгілік жасасын. Тек алдымыздағы ұрпақтарымыз аман болсын. Сіздерге де рахмет. Еліміз тыныш болсын. Айтуар, сенің айтарың болса, ұстаздарыңа, жақындарыңа сәлем жолдаймын десең, мархабат. Ая, бірінші алланың, екінші ата-ананың алғысы дейді ғой. Сол себепті осы жерде отырық. Және басқа да адамдарға сәттілік. Әкеңе, туыстарыңа, достарыңа сәлем жолдағың келеді? Мені көріп отырған жандарға айтарым. Не қаласаңыздар, бастаған істеріңізді аяғына дейін жеткізіңіздер. Сонда ғана өз мақсаттарыңызға жетесіздер. Керемет, өте дұрыс айтылған. Сіз әрбір жанның есінде болу керек деп ойлаймын. Ал біз сіздерге уақыт тауып келгендеріңізге, ұзақ жол жүріп келгендеріңізге айта ғой. Бір адам бар. Менің анамның сыңары болған. Сол анамда мені өсіріп, жетілдірді. Айгүл анама мың алғыс. Сізге жолдаймын. Көп-көп рахмет. Ендеше сіздерге көп рахмет айтамыз. Шығармашылық табыстар тілейміз, жетер жетістеріңіз көп болсын. Жақсы жаңалықпен бұйырса жақын арада Айтуарды мүмкін кішкентай кәсіпкер ретінде, жас кәсіпкер ретінде көріп қаламыз. Жақсы жаңалықпен сіздерді осы студияда қайта қонаққа күтеміз. Көп рахмет. Үлкен ғалым болуыңа тілектеспіз.